Қайырлы күн оқушылар. Бұл сабақта кубқа байланысты есептерді шығарамыз. Жалпы куб дегеніміз барлық қырлары тең болатын алты жақты айтамыз. Енді ат айтып отқандай барлық қырлары тең болғандықтан кубтың бізде ұзындығында а әрпімен, одан кейін енінде және биіктігінде сол а әрпімен белгілейміз. Енді соған байланысты бізде көлемнің формуласы осы үшеуінің көбейтіндісіне тең, яғни 3аның көбейтіндісі бізде ол а куб болып жазылады. Одан кейін диагоналінің формуласы бар. Алдымен диагоналін көрсетіп өтейік. Диагональ деп отқанымыз, мысал үшін, мына b1-ден d-ға дейінгі арақашықтық. Болмаса, мына с-дан a1-ге дейінгі арақашықтық. Дәл сол сияқты мына жерде бізде a-дан s1-ге дейін және мына v-дан d1-ге дейінгі арақашықтықтар, олар бізде диагональ болып табылады. Енді осы диагоналдың формуласына тоқталатын болсақ, ол түбір асты 3 көбейтілген а болады. Алдағы уақыттарда осы формулаларды есептер шығару барысында қолданамыз. Бірінші есеп. Қыры 3 дециметр болатын текшені қыры 1 сантиметр болатындай кішкене текшелерге кестеде олардан тік мұнара жасады. Жасалған мұнараның биіктігін табыңыз. Алдымен мұндағы 3 дециметрді сантиметрге айналдырамыз. 1 дециметрде бізде 10 сантиметр. Олай болатын болса, 3 дециметрде 30 сантиметр болады. Сонда біздегі бастапқыдағы үлкен текшенің әр қыры 30 сантиметрге сәйкес келіп тұр. Енді осыны майдалап кескен кезде бізде әр текшенің қыры 1 сантиметр болатындай етіп кескен екен. Енді алдымен біз үлкен текшенің көлемін v1 деп алатын болсақ, оның көлемін табу үшін біз 30-ды кубтаймыз. 30-дың кубы бізде алдымен 3-ті кубтаймыз 27, сосын артынан 3 нөлді тіркей саламыз. Яғни 27 мың болады. Енді мына кішкентай текшенің көлемін v2 деп алатын болсақ, оның көлемі 1-дің кубы, яғни 1-ге тең. Олай болатын болса, 27 мыңды 1-ге бөлген кезде мынандай майда кубиктен 27 мың штук пайда болады екен. Енді айтады, осылардан бірінің үстіне бірін қойып тік мұнара жасаған екен. Олай болатын болса, осындай майда кубиктерді бірінің үстіне бірін қоятын болсақ, биіктігі 27 мың сантиметр болады. Енді бұл жерде 27 мың сантиметр деген жауап жоқ. Біз бұны ары қарай алдымен дециметрге айналдырамыз. Дециметрге айналдырған кезде 2700 дециметр болады. 2700 дециметр деген ол бізде с нұсқасы. Екінші. Қыры 1 сантиметр 40 кішкене кубик берілді. Оларды қолданып мүмкіндігінше үлкен бір куб құрастырды. Қанша кішкене кубик қалып қойды? Енді есепті шығару үшін біз былай істейік. Мынау бізде кішкентай кубигіміз тұр. Оның қырын 1 сантиметр деп алайық. Егерде бұның қыры 1 сантиметр болатын болса, көлемі 1-дің кубы 1-ге тең болады. Енді мынау одан қыры 2 есе үлкен, яғни қыры 2-ге тең деп алайық. Олай болатын болса, бұның кубы 2-нің кубына тең болады. 2-нің кубы бізде 8. Байқап отсақ, мынау сонда мынадан 8 есе үлкен болып тұр. Сондықтан бұл жерде қолданылатын кубиктердің саны, яғни мынандай майда кубиктердің саны 8 үштік болады екен. Енді үшінші кубигіміз бізде қыры 3 есе үлкен болсын, яғни қырына 3 деп жазайық. Онда көлемін табатын болсақ, 3-тің кубы болады. 3-тің кубы ол бізде 27-ге тең. Енді мынандай яғни қыры 1 сантиметрлік кубиктерден осындай үлкен кубикті құрастыратын болсақ, 27 штук кетеді екен. Енді келесінің қырын 4 деп алайық. 4 деп алатын болсақ, бұның көлемін табу үшін 4-тің кубын есептеу керек, ол 64 болады. Олай болатын болса, мынадай үлкен кубик құрастыру үшін бастапқыдағыдай шағын кубиктерден бізде 64 штук керек болады екен. Енді бізде барлығы өзі 40 қана кубик бар. Олай болатын болса, осы 40-тан асып кетпейтін аламыз. Біз мынандай кубикті құрастырамаймыз, оған 64 керек. Сонда тек қана біз қыры 3 сантиметр болатын кубикті құрастыра алады екенбіз. Оған бізде 27 кубик кетеді. Сонда 40 кубиктің бізде 27-сі кеткен болса, онда артылып қалған 13 болады. Ол бізде в нұсқасы. Үшінші. Қыры 3-ге тең кубтың бұрышынан қыры 1-ге тең кубик кесіліп алынды. Егер кубтың әр қырынан дәл солай кубик кесіп алсақ,
онда пайда болған фигурада қанша жақ болады? Енді алдымен кубтың өзіне тоқталатын болсақ, кубта негізінен 6 жақ болады. Енді мына жерде бізде бір төбесінен кесіп алған. Сол кезде бізде қосымша мынау бір жақ, екінші жақ, үшінші жақ. Яғни бір төбеден қосымша 3 жақ пайда болды. Енді бізге сонда төбелерінің саны керек. Осы бірінші төбесі болады. Мынау екінші, мынау үшінші төбесі, мынау төртінші, бесінші, алтыншы, жетінші. Енді 8-ші төбе ол бізде көрінбей тұр. Ол мына жерде орналасқан. Осы бізде 8-ші төбе болады. Енді әр төбесінде бізде қосымша 3 жақтан пайда болатын болса, 8 төбесіндегісін есептеу үшін 3-ті біз 8-ге көбейтеміз. Сөйтіп оны бастапқыдағы жалпы кубиктің өзінің 6 жағы бар, сол 6 жағына қосамыз. Олай болса 6 қосылған 24, ол бізде 30-ға тең болады. Яғни осылай әр төбесінен кесіп алатын болсақ, бізде барлығы 30 жақ пайда болады екен. Төртінші, егер кубтың қырын 6 есе ұзартсақ, одан кейін қырын 2 есе қысқартсақ, кубтың көлемі қалай өзгереді? Есепті шығару үшін біз бастапқыдағы кубтың көлемін V1 арқылы белгілеп алайық. Ал сол кездегі оның қырының ұзындығын 1-ге тең деп алайық, яғни 1 сантиметр деп алайық. Көлемін табу үшін осы біз 1-ді кубтайтын тұғымыз. Ол 1-дің кубы 1-ге тең болады. Сонда бастапқы көлеміміз 1 деп аламыз. Енді осы бастапқы қырын жазамыз. Сол кезде бізде айтатыны қырын 6 есе ұзартсақ дейді. 6 есе деп тұр, сондықтан 6-ға көбейтеміз. Одан кейін дейді, қырын 2 есе қысқартсақ, 2 есе қысқарту болса, ол 2-ге бөлу деген мағына береді. Мына екеуінің көбейтіндісі 6, 6-ны 2-ге бөлетін болсақ, 3 шығады. Олай болатын болса, бұл өзгергеннен кейін бізде қыры пайда болды. Ол кездегі көлемін табу үшін оны V2 әрпімен белгілейік. Формула бойынша бізде А куб арқылы есептелінетін мынау қырының орнына кейіннен өзгерген қыры 3-ті қоямыз. Сонда бізде 3-тің кубын есептеу керек, ол 27-ге тең болады. Енді бастапқыда кубтың көлемі 1-ге тең тұғын, кейіннен 27-ге тең болды. Олай болса, бұл жерде 22 есе артып тұр. Сондықтан біз Д жауабын белгілейміз. Бесінші, бізде мына жерде кубик берілген, және де альфа, ветта, гамма бұрыштары көрсетілген. Бізге дұрыс тұжырымды көрсету керек. Енді бұл есепте дұрыс тұжырымды анықтап көрсету үшін бізге алдымен мына жердегі альфа, ветта, гамма бұрыштарының градустық мәнін анықтау керек. Бірінші, бұл жердегі альфа бұрышы деп отқанымыз мына жердегі H-сы кесіндісі мен AH кесінділерінің арасындағы бұрыш болып табылады. Біздегі AH кесіндісі деп отқанымыз мынау, одан кейін H-сы деп отқанымыз бізде мына кесінді. Енді біз осы екі кесіндінің арасындағы бұрышты табу үшін мынадан былай қарай түзу сызық жүргіземіз. Енді бұл жерде біздегі сұрап отқан альфа бұрышыны мына жерді көрсетіп тұр. Бұның градустық мәнін анықтау үшін біз мына жердегі қабырғалардың ұзындықтарына тоқталсақ болады. AH деп отқанымыз біздегі кубтың мынау сол жағындағы жағы тұр ғой, ол квадрат болады, сол квадраттың диагоналі болып тұр. Мына жердегі HC дегеніміз де ол да бір жағындағы квадраттың диагоналі болып тұр. AC дегеніміз де табанындағы квадраттың диагоналі болып тұр. Олай болатын болса, осы біздегі үш кесінді тең. Олай болатын болса, AHC деп отқанымыз тең қабырғалы үшбұрыш. Тең қабырғалы үшбұрыштың біздегі әр бұрышы 60 градустан болады. Сондықтан бізде мына альфаның мәні 60 градусқа тең деп аламыз. Келесі ветта. Ветта деп отқанымыз мұндағы AH кесіндісі мен H кесінділерінің арасындағы бұрыш. AH кесіндісі сызылып тұр. H деп отқанымыз мынау төмен қарай түскен сызық. Бұл жерде бізде сонда ветта деп отқанымыз мына бұрыш болып тұр. Бұны анықтау үшін біз мына жердегі квадрат екенін түсінсек болды. Яғни кубиктің бір жағы квадрат, мынау соның диагоналі. Диагоналі бізде қабырғасымен 45 градус бұрыш жасайды. Сондықтан веттаның градустық өлшемі 45 градус болады. Келесі гамма. Бұл гамма бұрышымыз AH кесіндісі мен HG кесінділерінің арасындағы бұрыш. Бізде AH көрсетілген, HG дегеніміз
мына қабырғасы болып тұр, яғни осы қыры. Осы екеуінің арасындағы бұрыш бізде 90 градус болады. Олай болатын болса, гаммаға 90 градус деп жазамыз. Енді бізде дұрыс тұжырымдарды көрсету керек. Бұл жерде бірден дұрыс жауабына тоқталсақ, ол А нұсқасы болады. Енді 4 ветта дегеніміз 4-ке 45 градусты көбейту. Мына жерде 45 деп олайық. Одан кейін осы үлкен альфа қосылған гамма. Альфамыз 60, мынау гаммамыз 90. Екеуін қосатын болсақ, 150 градус болады. 4-ті 45-ке көбейтсек, 180 градус. 180 градус 150 градустан үлкен болады. Сондықтан дұрысы осы. Ал қалғандары қате болып шығады. 6-шы суретте 6 бірдей шаршыдан тұратын фигураның ауданы 216 сантиметр квадрат. Олардан құралған текшенің көлемін табыңыз. Енді бұл жерде бізде 6 квадрат тұр. Әр квадраттың ауданы анықтау үшін мына 216-ны біз 6-ға бөлеміз. 216-ны 6-ға бөлетін болсақ, 36 шығады. Олай болатын болса, мына жердегі әр квадраттың ауданы 36 сантиметр квадратқа тең. Олай болса, квадраттың ауданы А квадрат, яғни екі қабырғасының көбейтіндісі. Сонда ол 6-да 6 болып тұр. Яғни бізде қабырғасы 6-ға тең болатын әрқайсысы квадрат болып тұр. Енді біз осылардан құрастырып сызатын болсақ, текше пайда болады. Енді ол текшеміз бізде қыры 6-ға тең болып тұр. Сонда қыры 6-ға тең болатын текшенің көлемін табу керек. Онда В тең болады А куб формуласын қолданамыз. Ол бойынша бізде орнына қоятын болсақ, А-ның орнына 6 қойылады. 6-ның кубы ол бізде 216-ға тең. Олай болатын болса, дұрыс жауабы 216 сантиметр куб деген Е нұсқасы болады. 7-ші куб пішіндес қорапты диаметрі 3 сантиметр болатын 125 доппен толтыруға болады. Осы қорапқа диаметрі 5 сантиметр болатын қанша доп толтыруға болады? Есептің шартында бізде қорапшаның ішіне жалпы 125 доп кетеді деген. Ал 125 дегеніміз бізде ол 5-тің кубы болып тұр. Олай болатын болса, мына кубтың бір қырының бойында 5 доп орналасады. Ал әр доптың диаметрі 3 сантиметр екен. 3 сантиметрден болатын болса, бізде бір қырда 5 доп орналасқандықтан, мына бір қырының ұзындығы 15 сантиметр болады. Енді осы қыры 15 сантиметрлік біздегі қорапшаға диаметрі 5 сантиметр болатын доптармен толтыруымыз керек. Енді бұл жерде бізде бірінші доп орналасып тұр, екінші доп, үшінші доп. Яғни бізде диаметрі 5 сантиметр болатын 3 допты орналастыруға болады екен. Сондықтан әр қырында 3 доптан деп қарастырамыз. Сөйтеміз да көлем табу формуласын қолданамыз. Сонда 3-тің кубын есептеу керек, ол бізде 27-ге тең болады. Олай болатын болса, бізде қыры 15 сантиметрлік қорапшаға диаметрі 5 сантиметр болатын 27 доппен толтыруға болады екен. Ол В нұсқасы болып тұр. 8-ші суретте көрсетілген мұнара бір-бірінің үстіне қойылған. Қанша кубиктерден құралған? Енді бұл жерде біз бұларды елестету арқылы қарастырамыз. Мысал ретінде мына жерде біз тек төменгі қабатына тоқталатын болсақ, бұлай биіктігі 2 болып тұр. Сонда мына жерінде бізде 2 кубик орналасады. Одан кейін мынау бізде ұзындығының рөлін ойнап тұр. Ол жерде бұлайнан ұзындығы 5 кубикті беріп тұр. Одан кейін мынау енін береді. Ені бізде мына жерде 3 кубикке сәйкес келіп тұр. Енді елестету арқылы мына екі мұнараны қарайтын болсақ, ол екеуі бізде мына жерде орналасады сәйкесінше. Енді біз алдымен төменгі қабатын есептеп аламыз. Ол жерде жалпы санын анықтау үшін біз 2-ге 5-ті көбейтеміз және оған 3-ті көбейтеміз. Үшеуін көбейтетін болсақ, бізде 30 шығады. 30-ға мына төбеде тұрған 2 кубикті қосатын болсақ, онда 32 шығады. Сонда дұрыс жауабы В нұсқасы болады. 9-шы кубтың жазбасы берілген кестедегі мәліметтерді салыстырыңыз. А бағаны 1 санына қарама-қарсы жағындағы сан, В бағаны 5 санына қарама-қарсы жағындағы сан. Енді бізде мына жерде кубиктің жалпы жазбасы берілген, осыны құрастыруымыз керек. Құрастырған кезде бізде мынадай кубик пайда болады. Енді бұның табаны мына жерде байқап қарасақ 1 болып тұр. Табанны 1-ді жазайық. Одан кейін жоғарғы жағына тоқталатын болсақ, мынау 6 жоғарғы жағына көтеріліп кеп түседі.
сосын мынау сол жағында 2 болады, сосын мынау оң жақ бетінде 4 болады. Одан кейін бізде 4 кетті, 6 кетті, енді 5 деген бізге қарап тұрған жағы, 3 деген арғы бет жағы. Енді абағанда айтады, бір санына қарама қарсы жағындағы сан. Бірге қарама қарсы ол төбесі болып тұр. Төбесі 6-ға тең. Сондықтан а бағанына 6 деп жазамыз. Енді в бағанын анықтау керек. Ол жерде 5 санына қарама қарсы жағындағы сан. 5 саны мынау бізге қарап тұрған бет жағы. Ол мына жерге сәйкес келіп тұр. Бұған қарсы болатын 3 болады. Себебі 3-ті бері қарай көтеретін болсақ, мына арт жағындағы беті пайда болады. Сондықтан в бағаны 3-ке тең. Енді бұл жерде бізде дұрыс жауапты анықтау керек. Ол бізде а бағаны в бағанынан үлкен деген с нұсқасы болады. 10-шы, 1 метр куб судың салмағы 1 тонна, бір жағының ауданы 64 метр квадрат болатын куб формалы ыдысқа қанша су сияды? Енді бұл жерде бізде жалпы мынау куб берілсе, осының мына бір жағы дейді. Бір жағы бізде квадрат болады. Осы квадратымыз 64 метр квадратқа сәйкес болып тұр екен. Олай болатын болса, мұндағы квадраттың қабырғасы бізде 8 метр және 8 метрге сәйкес келіп тұр. Енді кубта оның бір қыры 8-ге тең болатын болса, оның барлық қыры 8-ге тең болады. Енді біз осыған қанша су кететінін анықтау үшін бұның бірінші көлемін анықтаймыз. Көлемі а куб формуласымен есептеледі. Орындарына қоятын болсақ, 8-дің кубы болады. 8-дің кубы бізде 512-ке тең. Олай болса, көлемі 512 метр кубқа сәйкес екен. Енді айтады, 1 метр кубқа 1 тонна су сияды екен. Олай болатын болса, жауабы 512 тонна болады екен. 11-ші, қауыздың 4-тен 3 бөлігін сумен толтыру үшін 90 литр су құйылды. Қауыздың көлемін табыңыз. Енді бұл жерде бізде жалпы қауыздың 4-тен 3 бөлігі 90 литрға сәйкес келеді екен. Ал қауыздың өзін біз бүтін 1 бөлік деп қарастырамыз. Осыған қанша литр кететінін анықтау үшін біз оны x-пен белгілеп аламыз. Ары қарай пропорция арқылы x-ің мәнін табамыз. Онда біз 1-ді 90-ға көбейтеміз, сөйтеміз де оны 4-тен 3-ке бөлеміз. Ары қарай 90-ды 4-тен 3-ке бөлетін болсақ, бөлу көбейтуге ауысып 4-пен 3 орын ауыстырады. 3-пен 90-ды қысқартамыз, 30 болады, 30-ға 4-ті көбейтетін болсақ, 120 шығады. Олай болатын болса, бізде қауыздың көлемі 120 литр екен. Енді мына жерде байқап қарайтын болсақ, 120 литр деген жоқ. Бізде мынадай алдындағы есепте ереже бар тұғын. Жалпы 1 метр куб дегеніміз, ол 1 тонна судың көлемін беретін тұғын. Ол бізде 1000 литрге сәйкес келеді. Олай болса, бұлай аламыз. Бізде 1 метр кубты 1000 литр деп аламыз. Ал бізде берілгені 120 литр. Оны x деп аламыз. Бұдан x-тің мәнін табу үшін 1-ді 120-ға көбейтеміз. Сөйтеміз де оны 1000-ға бөлеміз. 0 мен 0 қысқарады, сонда 0,112 шығады екен. Яғни 0,112 метр куб болады. Ол бізде д нұсқасы.